Тұңғыш президент музейінде Қазақ хандығы ұлы даланың ұлы бейнелері атты қор көрмесі ашылды. Экспозиция алғаш рет дәстүрлі қазақ қоғамының тарихи және мәдени мұраларын айғақтайтын бірнеше музейлік жинақтарды ұсынып отыр. Көрмеде Ресей патшайымы бірінші Елизаветаның атынан Абылай ханға тарту етілген қылыштың бөлігі, Бөлек батырдың дулығасы мен Қытайлық Цин династиясының кезеңіне жататын бірегей панолар да қойылған. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ашылған көрмеге алдағы уақытта басқа да тарихи жәдігерлер әкелінеді. Осы көрменің тағы бір мақсаты осы ұлы даланың перзенттері дегендей біздің даламыздың ең атақты адамдар, тұлғалар және де тарихи белестерді түсінетіндей, жеткізетіндей әр түрлі сондай туындыларды қойып отырмыз. Біздің қала тұрғындары мен қонақтары 48-тің 28-іне дейін осы жерге келіп тамашалай алады.